Ақмола облысындағы Красный Яр ауылында нұрлы жол бағдарламасымен салынған жаңа қазандық пайдалануға дайын. Ол іске қосылса, көп қабатты үйлердің тұрғындары от жағып, күл шығару машақатынан құтылады. Жобаның жалпы құны 850 миллион теңге. Қажетті жабдықтардың барлығы Щучинск қаласындағы зауытта жасалған. Тартылған екі желінің бірі көмір тасыса, екіншісі күлін тазалайды. Ал жарық көзінен ажырап қалған жағдайда дизельді қозғалтқыш іске қосылады. Что было изготовлено в пределах завода. Барлық жабдықтар зауытта жасалған және енгізілген жаңашылдықтар да аз емес. Қазандық сэндвич панельдермен қапталған. Оны құрау оңай әрі экономикалық жағынан тиімді. Многоэтажных, это двухэтажные, трехэтажные дома. Көптеген екі қабатты, үш қабатты үйлерді тұрғындар өздері жылытады. Әр пәтердің өз пеші бар, одан да түнір өртпен уланудың қаупі өте жоғары еді. Жаңа қазандықпен бірге оның бәрі келмеске кетті. Красный Ярдың нөмірі 2-ші ауруханасы мен емханасын қазандыққа қосамыз. Оған қуаттылығы жетеді. Болашақта барлық ауылда қамтымақпыз.